Қайырлы күн, құрметті тыңдармандарым. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Алтын бүгінде түн ұйқысынан шошып оянды. Соңғы кезде осылай оянып кетіп, таң атқанша кірпігін ілмей, көзі бақырайып жатуды әдет қылған. Даладағы ұлы соққан боранның даусы жадау көңіліне үрей ұялатып, долдана түскендей. Басын көтеріп төсектерінде ұйықтап жатқан 3 балапанының көрпелерін қымтап жауып, төсегіне келіп жатып, ішінен 80 км жерде орналасқан ауылға той-тойлап кеткен күйеуі Тайжан түсті. Бір сыныптас досының әйелінің туған күні деп, 2 машина болып кеткен арғы күні. Не хабар, не ошар жоқ. Боранға ұрынып қалмаса болды. Далада қатып өліпті деген жақсы сөз емес. Сол ішетін арақты үйде ішіп, жып-жылы пештің түбінде жатпай ма? Тайжанның тіпті сол жер түбіндегі туған күнге баратында жөні жоқ. Алтын 3-ші нәрестесіне босанып келгеніне 2 айда болмаған. Өз-өзіне келе алмай, қиналып жүргеніне де қарамастан тіпті сорақ екен. Әлде еркек біткеннің бәрі осында безбүйрек пе екен? Мені қойшы, мына 2 ұлға қамқорлық жасап, желікпей үйде отырса не болады? Сан ойға берілген Алтын қалта телефонынан күйеуіне телефон шалып еді, байланыс аясынан тыс жерде екен. Әйтеуір бір алладан қайыр күткен келіншек киініп далаға шықса, алай-түлен боран соғып, бет қаратпай тұр екен. Айнала әппақ түтек, ештеңе көрінбейді. Бір шелеке тамыздық пен көмірді әзер толтырып, ас үйдегі пешке от тұтатты. Отпен бірге үйге жылу жарық кіріп, тіршілік күнделікті өмір дөңгелегі айналып қоя берді. Балаларды оятып, беті қолын жуып, киіндіріп, таңғы астарын беріп, күнделікті тырмыңдаған тіршілік жалғасып кетті. Қорада мөңіреп тұрған 3 сиыр мен қойларға да жем-шөбін салмаса, маңайда азан-қазан қып басына көтеріп тұр еді. Белін буып алып, шөп суырып, жем салып, 3 сиырды әзер сауып үйге келсе, 2 жасар ұлы Думан қолын ыстық пешке күйдіріп алып, шырылдап жылап жатқанның үстінен түсті. Баяғыда әжесінің күйікке жұмыртқа жақсы дегені есіне түсіп, жұмыртқаны жарып-жағып, ұлының қолын желпеушпен желпіп, әйтеуір әлекке түскені. Ұлы біраздан соң танауы пысылдап ұйқыға кетті. Алтынның 2 көзінен аққан жасы жастығын сулап тастапты. Мынандай кезде той-тойлап кеткен Тайжанның қылығынан алған, қуарақтың құлы болған күйеуін жек көріп кеткендей. Ер адамның әйелінен қамқор болуының орнына жасаған қиянаты осы екен-ау деп үнсіз егілген. Талай қазақ әйелінің басындағы жағдай бұл. Бұған қоғам да әбден үйреніп кеткен. Талай әйелдің жан жарасы бұл. Ішкіш күйеуіңнің асын әзірлеп, кірін жуып, баласын туып жүргеніңе мәзсің. Балаларың үшін бәріне көнесің қазақ әйелі. Иә, қазақ әйелі неге сен сонша көнбіссің? Тіпті осыны өзіңнің ата-ана, туғаның айтуға арланасың. Олар бәрін біледі, сезеді, елден естіп жатыр ғой. Сонда да өтірік бақытты әйел болып көрінуге тырысып, той-томалаққа барғанда боянып сыланып, бір керіңді киіп, бақытты әйелдің рөлін ойнаудан жалықпайсың сонда. Осындай көзбояушылық кімге керек сонда? Кімге опа береді деп ойлайсың? Кешке қарай дүреткен машинаның даусын естіп, үйдегі балалар «Папа келді, папа» деп терезеге ентелеген. Ух деп Алтын да орындыққа отырып, «Я Алла, мыңда бір рахмет, тірі екен» деп күбірлей берді. Үйге бір құшақ аязды ала келген күйеуі әлі болса да қызу екен. Балаларына қарап, «Ей, сволочтар, сендер мені іздемейсіңдер, о әкеңнің» деп теңселіп тұрып, тура коридорға ұзынан түсіп қор еткені. Қыстық тонының қалтасындағы пшеничная водкасының мойны сорайып көрінеді. Балалардың қуанышы лезде басылып, су сепкендей үрпесіп қалғаны. Үлкен ұлы есен, «Папаны оятасыңдар, ақырын» деп сұрақтарды түпкі бөлмеге шақырып әлек. Үйдің ішін арақтың ащы кермегесі алып кетті әп-сәтте. Алтын күйеуін шешіндіріп төсекке жатқызбақ болғанымен
шамасы келмеді. Денесі ауыр күйеуі бейне зіл темірдей болып кеткен бе. Ертесінде Алтын күйеуінің әндетіп, жуынып, шайынып жүргенінен ойынған. О тоба, күйеуі еш нәрсе болмағандай, өзіңмен арыстың, бойында таныстым деп әндетіп жүр. Тіпті мұздатқыштан ет алып ас даярлауға белсене кіріскен. Тура ештеңе болмағандай. Сірә ішкен арағы асқазанын өртеп бара жатқан болар. Алтын сиырларын сауып, малды жайғап үйге келсе, міне керемет, күйеуі картоп қосылған қуырдақты дайырлап үстелді жасап тосып отыр екен. Әлгі енді анау ше Алтошка бізге жоласқа деп бір жарты беріп еді, көрмедің бе деп мүләйімси қалған. Күйеуінен жүрегі айныған. Тұр, мұздатқыштың ішінде деп жауап берген. Туған күн керемет болды, сол ауылдың тойханасында өтті деп әйелін сөзге тартып еді. Күйеуі Алтын үнсіз отыра берді. Күйеуіне көңілі қалған еді баяғыда. Күйеуі сөйлеп отыр. Әй әкеңнің, біз қайтарда қатты боран соғып кетті ғой. Ауылдан 40 километр ұзап кеткеміз. Алда 40 километр бар. Жолды қар басып қалған. Содан 5 сағат айдалада отырмыз. Күн бата бастады. Әй, өлген жеріміз осы шығар деп зәреміз кетіп отырғанда, артымыздан үлкен-үлкен 3 жарық көрінді. Сөйтсек, жол тазалаушылар екен. Олар жолды тазалап, біз соңдарынан ілестік. Әйтеуір аман қалдық деп мәз-мейрам. Алтын болса ішінен, болды, жетер, мен шаршадым, тойдым, бәріне деп бір шешімге келгендей тас түйін киіп те отырды. Ертең балалар да осы алқаш әкенің жолын қайталаса не болады? Ол кезде бәрі кеш болар. Ертесіне күйеуі сұлу аттай киініп, контордағы жұмысына кеткен. Жоғары білімді бухгалтер деген лауазымы бар. Отырыс жиында әуелете ән салып, вальсті дөңгелете билеп, отырыстың гүлі болған талай жерде. Тайжанның соңғы кездері аузарақтан еш құрғамыпты. Ойбай, қойдым, бітті, арақ құрсын деп талай аң су ішумен келеді. Талай далада құлап жатқан жерінен үйге әзер жеткізген Алтынның бүгінде ауылдастарының алдында беделде қалмадау. Ол Тайжанның әке-шешесіне де айтқан бұл жағдайды. Сондағы енесінің айтқаны: ішпейтін еркек жоқ. Менің шалымда әлі күнге кетер емес. Тек дәргер өлесің деген соң қойды ғой, деп өз алдына маңып кетті. Енді өз әке-шешесіне айтса, біз қосқан жоқпыз. Саған баяғыда айттық емес пе, сол Сағынбайдың ұлына тиме. Әкесі алқаш, аюдай ақырған әйелі бар деп, енді бізді елге қарабет қылмақшысың ба? Ендігі көрейін дегеніміз осы ма? Деген сөздер болатыны беселден белгілі-ақ. Қой, шешінген судан тайынбас. Бір шешімге келейін деп ойлады. Айдың соңында Тайжан отчет беруге ауданға кетті. Ал Алтын балалар мен өзінің қыстық киім мен документтерін реттеп даярлап қойды. Малға жем шөбін көбірек салып, сиырларға бұзауларын қосып, қалаға баратын таксиге отырып кете барды. Малды көрші Сәтен апайға тапсырып, кетерінде күйеуіне бір бетке былай деп хат жазып қалдырды. Тайжан, сен бізді іздеме, біз басқа жерге кеттік. Бұдан ары мен шыдай алмаймын. Мүмкін ақылың кіріп, арағыңды қоярсың. Бақытты бол, Алтын. Тамақ ішетін бөлмедегі үстел үстіне қойып кетті. Енді Алтын қайда бармақшы? Оны 3 баласымен кім паналатады деген сұрақ туындар. Алтын өзімен оқыған оңтүстік жақтың бір қызымен көптен хабарласып тұрушы еді. Кейде сол құрбысы Алтынның даусынан оның көңілсіз екенін сезіп, себебін сұраған кезде Алтын басындағы болып жатқан жағдайды айтып жеңілдейтін. Сол құрбысының әлі күнге тұрмысқа шықпағанын, өзі жалғыз 6 бөлмелі үйде тұрып жатқанынан да хабардар. Сен келсең тұратын жер іздемейсің, бірге тұрамыз. Одан соң көре жатарсың. Күректей дипломың бар, мұғалімсің. Жұмыс табылады. Пойызға билетті Шымкентке дейін ал. Өзім барып күтіп аламын. Еш уайымдама. Бәрі жақсы болады. Бұл да бір адамға берілген сынақ болар.
мойыма деп жазыпты телефонға құрбысы. Ия алтын тура солай істеді. Істемеске не лажы бар. Пойыз Шымқалаға келіп жеткенде бұл жақта көктем шығып кеткендей еді. Қар көрінбейді. Тіпті жап-жасыл шөптер бой көтеріп келе жатқан. Арқаның суық аязынан оңтүстіктің жайлы ауа райына келген Есен мен Думан, Медет ерекше қуанды. Ересекте ол Есен, мама, папам бізді тауып алып кетпей ме деп сұрап қояды. Бұларды тосып алған құрбысы Гүлзада лезде машинасымен үйіне алып келді. Солай алтынның өмірі өзгеріп, көңіліне қатқан мұз еріп, өзін адам сезіне бастады. Өмір сүруге ынтасы артқандай ма? Өзіне жұмыста табылып, мектепке орналасты. Ұлдары мектепке барып мәз-мейрам. Бала үшін отбасындағы тыныштық пен үйлесімнен артық не бар? Кішкентай ұлы Гүлзаданың әке-шешесінің қамқорлығында тура туған ата-әжелер секілді бәйек болған қариялардың пейілдері балаларды жатсынбай бауырына тартты. Бала жаны сезімтал ғой, олар да туғандарындай қабылдап, ата, әже деп мойындарына асылып, еркелеп қояды. Негізі құрбысы Гүлзаданың екі ағасы бар. Олар осы Шымқалада өз алдына бір-бір үй болған, балалы, шағалы, жарастығы мен сән салтанат құрған шаңырақ. Сайраштың әкесі Болатбек Алтынға: балам, үйде отырғанша бір уақыт көңілің бөлінеді. Жұмысқа шық. Мына балапандарға. Гүлзаданың әкесі Болатбек Алтынға: балам, үйде отырғанша бір уақыт көңілің бөлінеді. Жұмысқа шық. Мына балапандарға қамқорлығымызды аямаспыз. Көпшілікпен аралас. Жассыңдар, нағыз еңбек етіп, жайнап жүрер кездерің ғой. Сен енді менің екінші қызым болдың. Жалғыз қызым Гүлзададан кем көрмеспін. Қолымнан келгенше қамқорлық көрсету менің мойнымда деп өзін айтқанда, Алтын қуаныштан жылап, әкелеп қара шалды құшақтай өксіп, ұзақ-ұзақ жылаған еді. Өткенде ұялы телефонына анасынан хабарлама келді. Бізге айтпастан бұл қайықлығың, ана балалар қаңпық қалмасын депті. Анашым, мен сонда не істеуім керек еді? Неше жыл шыдадым. Тіпті өзімнің әйел нәзік жанды екенімді ұмыттым. Тек сол Тайжанның тамағын жасап, қай жерде құлап қалды екен деп алаңдап, түнімен ауыл көшелерін аралап жүре беруім керек пе? Әлде сол ит өмірден өліп кеткенімді күттіңдер ме? Жоқ, мен енді 3 балам үшін өмір сүруге тиіспін. Менің бақытты болуға құқым бар деп жазып жіберді. Осыдан кейін өзім бір жеңілдеп қалғандай сезінді Алтын. Арқасынан ауыр жүк түскендей ме? Өмірге құштарлығы күн өткен сайын арта түскендей. Ең бастысы, жанына сүйеу болар құрбысы Гүлзада мен оның әке-шешесі бар. Өмірде осындай жақсы адамдар көп болсынша. Ал ата-анасының өзін кешіріп, немерелерін құшақ жая қарсы алатынына сенімді.